Халық алдында есеп берген бас полицейдің өзі де Батыс Қазақстан облысында бөтеннің мүлкін еншілегенде жаны сүйетіндер көп екенін айтып өткенді. Мысалы, былтыр біреудің көлігін заңсыз айдап кеткен 119 факті тіркелген. Біреудің көлігіне қызығатындар саны азаймай тұр. Наурыздың 20 күні таңғы сағат 4-те полицейлер Көшім бекетінде тағы бір қылмыстың жолын кесті. Пререгистрация транспорта в ночное время. Түнгі уақытта автокөліктерді тіркеу барысында полицияға ресейлік нөмірлі автомашинаның иесі бағынғысы келмейтін сынай танытты. Полиция машинаны тоқтатып, көліктер мен жолаушыларды тексеру барысында автокөліктің ұрланғанын анықталды. Олар көлікті Орал қаласы Жданов көшесі 14-ші үйдің ауласынан айдап кеткен. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Түнгі тексеріс барысында ресейлік нөмірлі автокөлік полицияға бағынғысы келмейтін сынай танытыпты. Дереу іске көшкен облыстық жол патрульдік полициясының инспекторлары оларды ұстап, тергеу барысында машинаның өзгеге тиесілі екендігін анықтаған. Утром позвонили сотрудники полиции. Таңертең полициядан хабарласып, сіздің машинаңыз табылды деді. Мен машинамның ұрланғанын білген жоқпын. Машинамды тауып берген полиция қызметкерлеріне алғысым шексіз. Белгілі болғандай, машинада 3 жас жігіт болған. Машинаны айдап кеткен адам сол мезетте ішімдік ішпеген және бұрын сотталмаған. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Жанат Көшкінбай, Мируат Жағыпбаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.